2026 жылға жұлдыз жорамал. Тоқты. 2026 жылы жаңа мүмкіндіктер мен кәсіби өсім жылы болады. Батыл қадамдар сәттілік әкеледі. Торпақ. Қаржы саласында тұрақтылық күтіледі. Жеке өмірде жылы өзгерістер байқалады. Егіздер. Жыл қарқынды өтеді. Жаңа жобалар, жаңа адамдар, шабыт пен шығармашылық артады. Шаян. Отбасы мен жеке өмір бірінші орында. Жан тыныштығы мен үйлесімге қол жеткізесіз. Арыстан. Назар сізде. Көшбасшылық күшейіп, танылу мүмкіндігі туады. Бикеш. Жаңа дағдылар үйренуге, білім арттыруға қолайлы жыл. Жүйелі жұмыс нәтиже береді. Таразы. Қарым-қатынас пен серіктестік жылы. Тепе-теңдік сақтасаңыз, табыс көп болады. Сар шаян. 2026 жылы трансформация кезеңі. Кәсіби салада жаңашылдық күтіледі. Мерген. Сапарлар мен жаңа ашылуларға толы жыл. Еркіндік пен жаңа тәжірибе қуат береді. Тауешкі. Қаржылық өсім мен мансаптық тұрақтылық. Еңбекпен келген жетістік мол болады. Су құйғыш. Идеяларыңыз жүзеге аса бастайды. Шығармашылық пен инновацияға жол ашылады. Балықтар. Ішкі интуиция күшейеді. Жеке жобалар мен шығармашылық бағытта табысқа жетесіз.